olsun. Bugün кезекті сәрсенбі сұрақ күні. Осы жерде бұл бір әңгімені қозғайық деп отырмыз. Қазіргі балалардың тәрбиесі жөнінде ол айтылып жатыр. Неге қазір балалар әке-шешелерін тыңдамайды деп сұрақ қойсақ, жауап беретін үлкендерге сөз бердік. Міне аға, сіз енді көпті көрдіңіз, көп жасадыңыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Bunun sırağı oğay gene tur koyu, sırağı oğay, cacaksı, cengel. Onun kınasının bari akeminin şişidi. 90% şişidi, 10% akedi. Kazırga ayel balları, balanı terbiye vatkan su ayeldir. Eğer küye ökelip, ballar kursu bir deme kılayın dese, ayel şırılda ortağa tüsüd, time, Urma, urspa, sizin gün onu tıngdamaydı. Balanı jetige şeyimen kaksap kele jatırmın. Time, patçadaygı ösür jetige deyin. Bilgenisi jetiden geyin, balanı kolun kusatıp jumsa. Ayama o da ölmeydi ol jumstan. Jumska sal, tirlik istet, jumsa, magazinge jiber. Min süytip terbiyeli ayamay. 13'ke deyin, 13'ke tolganan keyin, Karşına oturup koyup sonuna sıkmatta sözünün kurdasını dayıp. Bunu o bala dana bala olup çıkadı. Kazır canağı balağı dese bol şişe çıkadı oybay söyleme. Oy dese bol ses edip bir deme dese şişe şavup barat meyen balam deyistik koydu. O balanın venavat ne venavat çarvaş yok o da. Bala bir benim bildir koyup ay deyip koy dese. Onun ana şişesi başkaşa tüsünette, sen benim balama tiyisi varsın, ursu varsın deyip, bokta varsın deyip, cama sözü ayıtı varsın deyip, o bulmaydı o. Bala degen de ayam o gerek, ayam. Kolun kusatıp cümsası sonunda jaksı bala boladı. Eyel men balanı ayağan adam erkek öldü. Men onu erkek de demeyim. Eyel de ayam o gerek. Balanı ayam o gerek. Ayama kadar basıp tok koktay veriyemiz. Cümsa, ademeğip cümsa da, O da öz, son istegen, ayel özü bilmeyi kalsın. Ademe gıp, valgaş kegen gezde, ademe gıp, terbiyeleyip, cümsap yürüyordu basın, keyin sonuma ketedik var gire. Ayağın da ayama deydi oy. Ayama gerek, ne güzel ayağın bulmaydı. Ayağı boy benim de kötüremeydi, ağır kötüreme bulmaydı, sel birden basıydı. Ben kelin derdi, keşeği tuğan kumgu deyin, bancağa ketkes ayamayın. Cümsayı verim. Üyüne, üyde bir götürdük koyun. Anan isteş, anan akeles aş, anan bit as aş, onun kereği düş ama. Cumsayı verdim. Zaten yerden bosanığı da onay onun, başka jağı da onay, terbiyeleri de onay. Jaksı bulut da özlerin için, onlara jaksın, bakan beri bir ol. Bakan de, yıktı, azın 24 saat yıktı bir jatsa da, bırak jana özlerine jaksı bulut. Jaksı. Jalpı, ayel balasını ayama ödegen öz jatıvama görek, istev görek, tırlıktık ayama istev. Жер ек, жермен жалған, құс жолына түс, құспан жалған, аспанман жалған. Еңбек ету керек, еңбек. Бұрды тек біздің қазақтың барлық қазақ әйел қыз деме, еркек деме, еңбек. Біз еңбекпен ғана жетеміз мұратымызға. Еңбексіз біз ештемеге жетпейміз. Конторда отырып, компьютерменен болмас, телефонмен үйтіп отырып бұл. Ол адам болмайды оны, оның бәрін сызып тастау керек, олар адам бестер, крес қойып тастау керек оларды. Істеу керек, тірлік істеу керек, мұны сонда жаңа адам болады. Енді кеше ғана жаңалықта көрсетіп жатыр, бір осы Астанада болған оқиға, көбіті қабатты үйдің ішінде бала жүгіріп жүріп, шулап, баспалдақтан баспалдаққа, содан бір ер азамат шығып көршісі. Сол балаларды соққа, қатты соққа алған екен. Сол жерде неден көрініп тұр, түсірілген түсірілімнен. Енді осы жерде балалардың да кінәсі бар ма деп ойлап қалдым да, жаңа ата-аналардың тәрбиесі ғой енді. Қаншама халық тұрады бір сол үйде, қабатты үйде. Ана балалар кәдімгі шулап, не мазасын алған ғой. Баланың кінәсі жоқ. Бұл кінә бұйырды әкеме шешесіне болып тұр, иә? Бала не ол кішкентай бала не түсінеді? Жоқ, сол тәрбие. Оны әдемілеп, мінерден шуламай, сөйлемей, баспалтақпен далаға шығып кетсін, ойын ойна шула десе, бала соны айтқанды істейді. Оны үйтпейміз ғой. Біреу сөйлеп қойса, бастап жүгіреміз, сен неғып сөйлеп қоясың менің балама деп. Ол болмайды ол. Сөйлесін, ұрсын.
İlgeri bizler yaş gezimizde, bala gezimizde tanımayımız koşuyordu, ketip aradıkken biri ay berge deyip yugurup baramız. Mâ, bir paşkı temek akbel dese, magazin o ara karakta. Barmayımız deyip aydır yok, canağın tiyinini alamız da barıp aydıkken temekisini akıp veremiz. Ya kütüp duradı, sonda yedi. Kaç ballar cümse şakırmak, özüm de cümseydi. Min terbiye. Terbiye nöl kaç, yok. Nöl, nöl, nöl dese boladı. Atanları öz ballarına kuşu jetpeydi. Jetpeydi. Şula batsa, tonu tınştandır almaydı. E, sosun da жаңағыдай коридорға шығарып жүрген ғой анау неге не дейді анау өзінесіне содан ана балалардың енді әкешесінің жаңағыдай енді бала қазір бәлінісі жатыр дейді енді сондай сондай болып жатыр ғой бұл деген енді қалай жауапкершілікті өзімізге алмаймыз әкеше болып та алмаймыз көрші болып та алмаймыз деген сияқты жауапкершілік қылатын ол әке мен шешеде ар жоқ намыс жоқ ұят жоқ қайда кетті оның бәрі жоқ кетіп қалған бәрі өздері жаңа телевизор көреді телефон шықпайды оны қаяқтан ұят қаяқта ар қаяқта намыс оларды олар намыс жоқ олар жүрген бір адам жүр қалай оятамыз оны ояту керек оны тәрбиелеу керек оның өзін тәрбиелеу керек оны мына имандар тәрбиелеу керек айту керек Bula istekler, bula istekler de. İmanların gözünü aydatın bulması kandı. İman degen halktın aynası bolu görük. Körsötü görük, yol körsötü görük. Tuğra söyledi de yürütü görük. Tuğra oynadı de yürütü görük. Ben de olsa imamlar aytıp yürütü görük. Onlar cahişken kocasın emmez, karınların kan bitip alası da cürevür etti. Onda bulmaydı. Halkban yetene birge aralasıp cürmey, o iman iman emez. Bir gecürü görük şimdi, aytı görük, tüsündürü görük verdim. Yani sol meşke barğan balalarda körsötüp atır koy. Namaz okup dur altında, balalar oynap, jañağıdı basınan ayağına deyin. Oyunan sırğanap, sol jerde şulap, jür. Ol da endi. Meşke namaz 13'ke tolğanğa deyinge balalardı kirgizbeu kerek. Olar jas balalar ne biledi? Meşti bilemi, basqanı bilemi? Kirgizbeu kerek. Sırttan kaytarı görük olar kereke bomay jaspallarga dep tüsündürüp aytu görük. Onu kazı itegesin tanımaydın zaman bok kettik az. İtegesin tanımaydın zaman. Jaqsı endi jastarga birik. Al Nurgüsa ne aytasın osı yerde jañağa taqıpqa bolup atqan azır. Assalamu alaykum. Elimet qalım. Endi bu jerde aytatın ne bar? Aytatın kazır endi bul şağamız aytıp otur go. Bu jerde adamlarda Balan жастан дейді негізі. Бұл енді жаңа оқыс айтып отыр ғой, бұны мысалы келіндер тұрмысайын деп жатыр. Негізі баланы сол іштен тәрбиеле дейді ғой. Негізі іштен тәрбиеле дейді, оны пайғамбарымыз айтып кеткен. Негізі мына баланы мысалы аяғы ауыр кісілер, аналар мысалы, сол кісілер мысалы жұмыстау керек негізі. Көп ширақ болу керек та ана негізі ол ғылыми түрде ол бұның бәрі жаңағы дәлелденген өйткені әйел адам көп жұмыс істеген сайын бала пысық болады екен ширақ болады екен іштегі бала мысалы ол адам жұмыс істегенде еңбек қой ол еңбек еңбек еткеннен кейін ол бала да соған болғайды болғайды екен іште жатып бәрін қабылдайды бала деген мысалы ал енді қазір мысалы бір үйде ұрыс керіс болып жатса онда қабылдайды бала мысалы ал енді қазір енді ол бала ол баспалдақта секіріп ойнайды оны мысалы біздің өзіміз де бала болдық қой мысалы біздің қаншама нәрсені бүлдірдік бұзық болдық мысалы бала ғой өйткені ол түсінбейді оны ешқайдан нәрсені сондықтан баланы ұрып кел ол ата анасы оны сондай дұрыстап тәрбиелеу керек баланы негізі өйткені біздің енді олардың жаңағы баспалдақта ойнаған ол бұзықтық емес қой негізі былай қарап қалған мысалы біздің өзіміз бала күнімізде ана бүкіл откордың басын терісін сындырып тастайтын едік барып мысалы не бұзықтық сол мысалы ұрса біреуге зиян тисе бұзықтық ал ол жаңағы ойнап жүрген баланы бұзық емес қой ол шуласа шулаған шығар иә шулаған соған бала ол өкіріп тұрып сабаудың керегі жоқ қатты қатты ұрып оны жарайды ойнай берсін отырғаны бар сенде бала болдың ғой кезінде мен ол жерде ешқандай ештеңе көріп тұрған жоқ өрескелін енді қайда қазір күн суық мысалы қазір көзі көріп тұрсыз ала қаншасы қандай суық мысалы ол жерге балалар тоңып қалады шамалы шықса да сонда ойнайды бала десе қайда барады енді қайда барады ауылда болса жарайды есіктің алдында үй кең ойнар еді
Ал жерде бир-бир бөлме, эки бөлме, тышкадай бөлмөгө тыгып койду баарын уяга. Бала калай ойнойт, калай бой жаңгы бойуна кубат алат бала. Бала деген ойнаган ойнаган сайын кубат алат бойуна. Бул бул айтканда энергия го жүгүрүп болот. Сол мен таралат. Баяда айтат үлкен кишилер, мына балалар тамак ичкенде ойнасын деп. Ана тамак таралып бой тез өсөт деп. Көрдүңүз ба? Казирлиги көрдүңүз ба? Мына бүкүл этажга камып койду. 20-30 этаж салып отур бүкүл туруп. Анын ойнойтун иштеги жок бул жерде. Хыхрыйт балам күн сокту. Жаз болсо жарай түшүнөбүз. Ал Астанада 6 ай кыс болот мисалы. Аны урп керек жок баламсыз жерде. Жерде адамга бир кадар түшүнүк керек. Мисалы биз мен солай түшүнөм өзүм. Балага бизди ойнотук кезде бизди бузук болдук деп мисалы. Кетик болду деп балымды. Ол кеп ставган сабып керек жок бирөөнүн баласын. Сен өз балаң тарбиялай мындагы. Жерде энди адамдын казирин баарын жүргө созган. Өйткени адамдар руханий дарежеден төмөн деп кеткен сабыр жок бойдон өйткени арам аз ичет жаман жаңгы нелерди бойдон тез кабылдайт өйткени мынау адам арам ашкенден кийин анын мына ишке жан дүйнөсүнө жарык жоголгондон кийин адам ичине пасыктык кирет ашыктык ашык дейт го сондон кийин ал адам баласы ашуучан болот ишин көтөрө алмайды ал өйткени адам бою карайгандан кийин ол бойынан нұртайғаннан кейін адам баласы ашушан болады айтады ғой өйткені мына қазірдің адамдардың мысалы бәрі солай дейді болады кішкене сүт көтере алмайды мал бұрын олай болмайтын ертеректе ауылда өстік қой мысалы қатты сөз айтып жатса да күліп кете беретін үлкен кісілер көрдіңіз ғой ол өзде ол кісілердің несі басқа табиғат өйткені олардың жан дүниесі таза адам жан дүниесі таза болса ол адам айтады ғой негізі сабыр адам ішінде дейді сабыр алла тағала солай сабырды орнатқан адам ішіне орнатқан ал іштегі қара түнек болса ол сабыр қашқаннан кейін адам ашушан болады сабыр жоқ болады бойында сондай мәселе оның бәрі жақсы ал әжелерге берейік әжелер не айтады екен аналарға берейік сөзді енді мынандай қазақта мынандай сөз бар ғой баланы 5 жасқа дейін еркелет дейді 5 жастан 15 жасқа дейін қолыңдай жұмса дейді а одан кейін оны өзіңнің досыңдай сырлас дейді біз енді қазір неге баланың тәрбиесі жоқ деп қарасаңыз қазір екінің бірінде солай ата аналар жаңағы баланың тәрбиесін ұмытып кетті біз мысалы кеңестік үкіметі кезінде бізде тәрбие болатын тәрбие болғанда қабақпен жаңағы көзін қабағымен ыммен ақ бізді тәрбиелейтін әке шешеміз біз әке шешенің қас қабағына қарап өстік әке шешеміз бізге ұрыспас екен бізге бір сөз айтпас екен солардың жаңағы сөз естімес екен деп мысалы мектепке барсақ та мұғалімнің қас қабағына қарап мұғалім бізге бір жаман сөз айтпаса әке шешеме жеткізбесе екен деп сол абырой сақтау ұят дегенді біліп өстік енді әрине оған қазір балаларды кінәлауға да болмайды біз сол кеңестік замандағы тәрбиені жоғалтып алдық өкінішті әрине ол кезде тәртіп болды мектептің өзіне тәртіп болатын мысалы еңбек сабағы деген болатын балаларды бос жібермейтін қазіргідей балалар мысалы өзінің отырған жерін жинап сыпырып кететін жуып олар балалар ол кезде жаңағы еңбектің не екенін білді ұят деген не екенін білді ал қазіргі балалар біз жаңағы шетелдің тәрбиесін солардан үлгі алып жаңағы еңбек те жоқ мектепте де балалар жаңағы өзінің орнын жинамайды ішкен асын жаңағы жаңағы ыдыстарын да жумайды біздің кезімізде мысалы мектепте кәдімгі жеті сайын не болды кезекшілік болатын сонда әр класс жыл бойы мектептің ыдысын жуып шығады кезек кезек көрдіңіз ба қандай тәрбие уборщица деген жаңағы еден жуатын да болмайтын тек қана кіреберісте тексеретін бірақ уборщица болатын кіреберісті ғана жуып тұратын а қалған жаңағы мектеп класты бәрін балалардың өзі жуатын бұл жерде енді әрине бәріміз кінәліміз ел билікті ата аналар да мектеп те соны тәрбиеден қазір бәріміз жұрдай болдық балалар қазір әке шешесін тыңдамайды мектепке барса мұғалімді тыңдамайды
Одан бетер жаңағы неше түрлі шетелдің киноларын көреміз. Олардың жаңа заңдары бар ғой. Егер баласына қатты сөз айтса, олар жаңағы шағымдануға болады полицияға. Сол сияқты соның бәрі біздің балаларға да қазір еніп кеткен. Қазір балаларға айтсаң, сенің маған қақың жоқ дейді, айқалауға сенің маған ұрсуға қақың жоқ дейді, мен өзім білем деген сондай балалар өсіп жатыр. Енді әлі де кеш емес, енді біз енді қазір халық енді бәрі түсініп жатыр, қазір балалардың сондай тәрбиесі кеткен, оған жаңағы бәрі алдына келіп жатыр ғой. Әке-шешелер баққан балалары жаңағы қарттар үйінен шығып жатыр ғой, соны ойламайды ғой. Неліктен ол әке-шешесі жаңағы баққан баласы асырамай қарттар үйіне шығып жатыр? Ол жаңағы тәрбие жоқтықтан, баласына тәрбие бергім келеді. Соны кейбіреулер жаңағы ойланбайды, жаңағы баласынан көреді, мен мынаны бақтым қақтым ғой дейді. А былай қарасаңыз, бұл жерде өте жаңағы түбіне үңілсеңіз, жаңағы әке-шешесінің жіберген қателігі. Кішкентай кезінен баласын еркелетіп, не істесе соны жаңағы еркіндік беріп, бәрін жаңағы басына шығарып алғаннан деп ойлаймын. Енді қазіргі енді ата балаларды көресің ғой, енді жаның ашып жаңа айтқың келеді, жаңа қыздар кетіп баратады көшеде, етегі жоқ, жаңағы ішінде мысалы кейбіреулер екіқабат, жас қыздарды көресің де ақылыңды айтасың, бірақ сол жаңа ақыл олардың бойына қарап жатқан жоқ, саған бетіне күле қарайды да жаңағы өзінің істегенін істеп жүре береді. Өйткені орта сондай, жаңағы олардың киетін киімі жаңағы біздің кезімізде жаңағы өзіміз ұятты жерлеріміз қорғап кішкене болса қымсын болды ғой, ұзын етек киіп жүрдік. Қазіргі жаңағы іштегі бала бітіп жатқан кезінде әйелдер қыздарымыз жаңағы жалаң бас жүреді, етегі жоқ. Бұл жерде енді баланың тәрбиесі уже сол уақыттан бастап кетіп жатыр енді. Туғанда оған бесік жырын айтып жүрген шеше жоқ, ондай махаббат көрмеген бала сондай қатыгез болып өседі, әке-шешесін тыңдамай өседі. Ана деген ол әке, бала деген ол біздің айнамыз ғой. Сондықтан бәріміз жаңағы қазіргі балалар тыңдамайды. Менің де қызым бар ғой, қызымды мысалы кішкентай кезінен мен жаңағы шалбар киіп өсірдім, айтқанын істедім, не қатарынан қалмадым, не сұраса соның бәрін әперім. Өзім де жоқ болып жатса да осы қызым нетпесе екен, жаңағы қатарынан кем болмаса екен, қайда барады сонда жіберіп жүрдім. Сол кезде мен енді қатты енді ақылға салмағаным ғой, енді ол қызымның айтқанын істей берген жаңағы. Бірақ енді қызым мен қазір енді тәрбие жаңа оқу жағымен жақсы болғанымен жаңағы киім жағынан не болып тұр да, жаңағы менің айтқанымды тыңдамайды, мен өзім білем дейді. Жаңағы өзім білем деген оны мен де оған сөйтіп өсірдім ғой, жаңағы бетінен қақпай не істегісі келсе соған, оған кәдімгідей еркіндік беріп қойдым қызыма. Содан ба деп ойлаймын, қазір ол менімен сырласпайды. Сырласқанда нетеді, үстіртін қарайды да, бірақ көбінде өзі шешім қабылдайды, мен өзім өмірім, мен өзім шешем деген сияқты сондай. Бұл жерде енді менің қателіктерім бар әрине, қызыма дұрыс тәрбие бере алмаған шығармын. Неге ол менімен жаңағы ақылдаспайды, неге ол маған жаңағы нетпейді деген сияқты, мен айтқанымды неге істемейді деген сияқты. Сол енді осындай қателіктер болмас үшін біз кішкентай кезінен жаңағы өзіміздің қазақи тәрбиені құлақтарына сіңдіріп өсіруіміз керек. Жаңағы бесік жырын айтпақшы, бесік жырын қазір әйелдердің көбісі білмейді де, балаға кішкентай кезінен жаңағы ана тілінде сөйлемейді. Екі сөзінің бірі жаңағы орысша сөйлейді, баласына жаңағы дұрыс ақылын айтпайды. Кейбір балалар жаңағы өте сондай не болады да, әрбір нәрсені сұрағыш. Қазіргі балалардың өзі әртүрлі, біреулер қасиетпен келеді, біреулер жаңағы кішкентай кезінен жаңағы ата анасының жаңағы жаман қылықтарын көріп
bir nesige awes bolup surağış sonday bol sol kezde jağa kajet kezinde balağa atanalar dürüs tərbiye bilmeydi jağa balanın surağına dürüs dengeyde jawap bermeydi жаңағы баланың жаңа көңілін қайтарады, махаббат жоқ жаңағы балаға. Содан жаңа бала өзі ынжық болып, өз-өзімен жаңағы өзіне қажет нәрсені бала жаңағы зі бастайды. Жаңа ол достарына барады, көшеден зі бастайды. Үйден ол үйінен көрмеді ғой жаңа қажет нәрсені. Содан жаңа баланың ой өрісі де, тәрбиесі де бұзыла бастайды. Сондықтан бұл жерде отбасында тәрбие болмай, баланың жаңағы тәрбиесі жақсы болып, жаңағы ертең жақсы азамат болып өседі деген оған кепілдік бере алмаймын мен. Көбінде жаңағы мектепке жай нете салады, сыра салады. Мұғалім тәрбиелеу керек, мектеп тәрбиелеу керек. Соны мен таң қаламын да. Қалай? Мектеп тәрбиелейді сені, ол сенің балаң ғой, саған керек қой. Мұғалім мен көреді. Сол болар ма екен мұғалім мен көрген? Енді алғаш қадам, мысалы, сен тыңдап отырып, осы бір айтады, әй, мен осы бастайыншы, неден бастаймын? Баланы 13-те, 12-де, 6-да балам тыңдамайды. Неден бастаймын дегенде, қандай не ұсыныс айтар едің? Енді, егер баласы жаңағы тыңдамай, жаңағы сөз өтпей жатса, демек жаңағы ата-анасы өздерінен бастау керек, өздерінен кемшілік іздеу керек. Өздерін түзей бастау керек. Бірінші жағы, егер мысалы, сөзін түзеу керек. Екінші, кеймін түзеу керек. Үшінші. Енді жағы, өзінің жағы, баламен жағы қатынасын дұрыстау керек. Жағы, баламен сөйлесе білу керек. Оның баланың тілінде сөйлеу білу керек. Жағы, қоршаған жағы, туған туыстарымен қарым қатынасын дұрыстау керек. Бала бәрін көріп өседі ғой. Егер мысалы баланың әкесімен қатынасын түзеу керек. Көбінде жаңағы отбасында әйелдер балаларын әкесін сыйлата білдірмейді жаңағы. Өйткені баланың көзінше жаңағы баланың әкесіне жекіп сөйлейді. Қалай болса да еркектік жаңағы әке тұрғысында жаңағы баланы сыйлататындай жаңағындай дәрежеде қарым қатынастары жоқ. Оны көрген бала әрине ол да әкесін ертең сыйламайтын болады. Жақсы, өте жақсы ұсыныс бердің. Енді бұл жерде жаңағы бәрін айтты, бірін айт. Ең бастысы өзіңді түзеу, өзіңнің күндегі өзіңе есеп беріп отыру, иә? Сол арқылы сол жақсы нәтижеге жетеді деп ойлаймын. Саламатсыздар. Жаңағында Қонысбай атаның несін сұхбатын тыңдап отырып есіме түсіп кетті да менің де. Өзім бәріміз кішкентай болдық қой енді. Ата әке-шешеміздің тәрбиесінде өсіп сол кезде кішкентай кезімнен есіме түсіп жатыр да, ауырып қалатынбыз енді. Біз алтауымыз отбасында 8 болдық па, екеуі қайтыс болды да. Сонда ауырып қалатын, сонда мамам әр ауырған баланы мейлімен болсын, ұл болсын, қыз болсын ұрсып ұстайтын. 2 күн, 3 күн ауырсақ тіпті әкеміз тиіспейді, мамамыз ұрыспақты күл ұрып тастайтын. Не үшін? Сол ауырды деп. А қазір енді есіме түсіп жатыр қазір. Сонда еркелетпейді бізді. Өйткені ауру, ойбай ауырып жатырсың ғой, құдай ай ауырып жатыр екенсің, бүйтіп жатыр екенсің деп, анау ауруды одан сайын ұшықтырып жібереді да. Қазір былай философия жағымен, мынандай ғылым жағымен ойласам, мен дұрыс екен, өте істеп жүрген. Ұрысқаннан біз қорқамыз да, ауруға қорқамыз. А денеміз аурудан қорқады да, далаға шығып, қармен далаға ойнап кетеміз. Мен болсын, басқа сіңілдерім болсын. Енді қазіргі балалар мысалы, ой ауырып жатсың ба деп, ешқандай психолог керек жоқ та былай қарасаң. Әке-шеше өзіне высший психолог, ең биік психолог. Ұрсып ұстайтын, сосын білесің да, әке-шеше ұрсады ауруға болмайды деп, аурудың өзі қашып кететін. Сол есіме түсіп жатыр да сол. А қазір мысалы керісінше психолог іздейді, ана жер ауырып жатыр екен, ол баланы керісінше одан сайын, мүмкін ол бала ауру емес шығар. Еркелеген бір түрі ма, ешқандай ауру жоқ шығар. Мына керісінше ол баланы ауруды қоздырып жатыр да. Неше түрлі нелерге бар. Көңіл бөлсін деп өзіне. Иә, көңіл бол. Бір жағынан көңіл бөлсін дейді, бір жағынан кішкентай бір жер ауырады шығар енді. Бірақ сонда да ол ауруды тіптен қоздырып өсіріп жібереді да. Ол врач, ол міндетті түрде оның врачтың несін білеміз ғой енді. Ол өзінің мамандығы болғасын, өзінің наны болғасын, несі жағын ойлайды, өзінің қалта жағын ойлайды, психолог та солай, мысалы. Абылай ешқандай
не жок, керек жок ишкандай ондай. Соны, соны чык гана жол махабат пен гана, со казыр аке шешеден артык неке не жок экен адамга. Психолог та сондай. Энди эң жас осы ата жолунда жүргөн кыз, кызымсың. Энди өзүңүн осы ата жолунда жүрүп кандай да бир кемсиңди өзгерткенин бар ма? Тәрбиелеген, калай тәрбиеледиң? Сон кыскача айтып кетсек. Калай? Энди өзүң бала кезиндеги бир кемчилигиңди калай тәрбиелеп атсың? Ата жолуна келип айтып отур, жаңа ата жолунда осылай-осылай деп. Жақсы жақсы адамдарды көріп, не сіздерді жақсы жақсы адамдарды көріп өзгеріп атырмын. Сіз сіздерді болуға тырысып атырмын. Сол. Қандай амал істеп атсын? Құран кітап оқимын, зираттап жүрміз. Сондай амал. Киінді. Киінді, я киінді. Тілге кішкене не қойдым? Иә. Аха. Жақсы, ізденістесің әлі жассың ғой. Айтады ғой. Жаңғы қарын тоқтық, кемі көктік азырадан баласын деп. Иә. Бұл бекіре қажып қоғысын абайларымызсын. Бұл жерде бұлай қой мәні, ана өмірдің мәні. Адамды жаң жұмсай білі көрік дейді қой. Мысалы, біздің бала күнімізді біз жұмсайдың мысалы. Ес білгенін, тезек теріп келер, мал үйді, ана шөтті бейді, көп қой жұмыс. Сілде біретін, сілде біретін. Ә қазір балдарда бұл жоқ. Этаж үй, мектепті келеді, тамақ ішіп алады, компьютер, телефон, болды, ештеңе істемейді басқа. А үйдегі мусордың өзін төкпейді, әкешінің өздері төгеді. Міне, сол міне, қазір біздің қоғам өте төмендеп кеткен мына баланың анау ми жұмыс істемейді. Жұмыс істемейді. Табиғатпен сырласамайды ол. Мысалы біз ауылда өскеннен кейін шөп орасын, мал бағасын, көп қой жұмыс деген соның бәрі табиғаттың үйлесімділік байланыс соның бәрі. Анау ой бөлінеді жан жаққа. Ана қазір балдарына ой тоқтап қалғанда, балдар ой тоқтап қалған. Айтқанда кеміс ауру деген сөз бар балалар. Білім тыға береді ғой. Иә, ауру, ауру. Оны қозғалмайды анау. Мысалы, судың өзі тұра бер сасып кетеді мысалы бір жерде. Ал су ағып тұрған соң ол сасымайды, ағып кете береді. Көрдіңіз ба арнасын? Ал біз тұрған сонда анау ойдың бәрі тек ана телефонды көреді. Сосын ана қарап отырсаңыз, ана телефон ішінде неше түрлі кермесе алғаннан кейін анау несі өзгере бастайды адам. Ми дұрыс жұмыс істемейді. Басқаша жаққа кетеді, батыс жаққа кетеді. Жаңағыда зорлығы, зомбылығы, неше түрлі содан шығып отырған нәрселер ғой мұның бәрі адамның. Мысалы құдай сақтасын. Мысалы біз мектептің өзін барған кезде мектептің өзіне бірден бүлдірш мысалы. Үйге әке шешем айтпаса екен дейсің. Орса ара бересің дейсің жерде. Үйде одан сайын дәрі дейсің жерде. Көрдіңіз ба? Бұл жерде қайда жатты мәселе. А қазіргі балаларды апарып бірде бірдеме десе жаңа сотқа береді. Міне біздің қоғам бұзылып жатыр осыдан. Ана баланы аямау керек. Бұзық істеді ма? Бұл аямау керек. Әке шешесі екі зор болған. Сонда ол бала тишірдім бұл. Қазір заң шығарды ғой. Міне сол заңына бір әбілсіз жоспар ғой оның. Өйткені бұлардың өздері сайтан. Отқандардың өздері сайтан. Олардың балдары бәрі сайтан болып кеткен. Қымбат машина мінеді, барбайтын түнгі клубтарға барады, неше түрлі істейді, наркоман болып кеткен. Міне өздері өздерін құртып отыр. Ол ауылдан шыққан болады мысалы біздің. Жаман емес олар. Мысалы қанша совет үкіметінің кезіндегі қазір адамдарды қара, қазір адамдарды қара, жиырма көптей арасы. Өйткені олардың тәрбиесі басқа да. Басқа олардың тәрбиесі. Өйткені біз солай тәрбиеледі кезінде. Өйткені біз еңбекпен шықтық өмірден. Бәрін істеп шықтық мысалы. Бақшада ектік, малда бақтық, отында жардық, суды әкелдік, бәрін істедік мысалы. Серді саудық, бәрін істедік міне. Ол еңбек адам тәрбиелейді. Адамды еңбек тәрбиелейді. Өйткені Құдай тағала еңбекті неше жаратқан? Еңбекті жаратқан сол өзінің нанын тауып жесін деп жатқан Құдай тағала. Сол еңбек бізді тәрбиелейді. Совет күні солай айтатын. Еңбек сені тәрбиелейді деді. Бірақ ол соның бәрі Құраннан алынған нәрсе ғой негізі. Бірақ енді қазір ол еңбек тербеген бала ол ашушаң болады. Өйткені ол жұмсамайды ғой ата анасы, көрдің ба? Жұмсамайды. Ол енді өскеннен кейін ол жұмсап көрсінші, бетіне қарсы шығады, бетіне алады. Міне кінәлайды. Міне өз әке шешесі кінәлі. Ол солай тәрбиелеу керек. Мына қалада көбісі тұрады да, мысалы қалада тұрады, ауылда тұрады мысалы. А қалада баланы ауылға қуу керек жазда. Бар. Ана қой ба, қозы ба, ойнақпайды деп. Сол кезде бала сергейді. Қантар алып бойындағы. Ана несі өзгереді. Ми қабілеті өзгереді баланың. Басқаша ойлайтын болады. Ал малдыға деген махаббат оянады, қозыларға деген. Көрдіңіз ба? Бұзауға деген. Жесекке мінеді ауылға барып, жылқыға мінеді. Басқа солай ғой ол деген. Жаза бақша егеді. Көрдің ба? Анау үйлесіліп болады табиғатпен. Сол кезде баланың өзі былай көзқарасы өзгере бастайды. Ал енді бір этаж үйге қамап қояды, қалада ақша беріп қояды, қыдырады, күйнеге барады, жаңағы телефон көреді, бірдеме айтса ренжіп қалады. Бірден ренжіп қалады. Көтере алмайды сөзді ата анасының. Сен мені жақсы көрмейсің дейді. Өйткені ол төзімділік жоқ. Құрған бойында сабыр жоқ, ештеңе жоқ балада. Былай айтқанда ол робот қой, былай айтқанда. Робот болды, ештеңе жоқ. Сондықтан да азып тозып жатыр қоғамды.
Осы қолға алса, бұл жақсы болады. Еңбекті қолға алу керек, иә. Жақсы.